Бүгін бізде қызыққа толы ертегілер. Үш жалқау не істейді екен? Мысық арыстан күшігін қалай асырайды? Ал түлкі қасқырды тағы қалай алдайды? Кәне, бірге көрейік. Үш жалқау. Ертеде бірінен бірі өткен ағайынды үш жалқау болыпты. Бар бітіретіндері бас көтермей ұйықтай береді екен. Бірде үшеуі жолға шығыпты. Тоғай арасына келгенде мәуелі ағаш көлеңкесіне қисая кетіпті. Бірінші жалқау: Құдай, мына өріктер піссе депті. Екіншісі: ауызға келіп түссе депті. Сонда үшіншісі оларды кіналай сөйлеп: соны айтуға қалай ерінбейсіңдер депті. Арыстан күшігін асыраған мысық. Бір мысық қаңғырып жүріп, өліп жатқан арыстанға тап болады да, оның жетім қалған күшігін бауырына басып, емізіп асырайды. Арыстан өсіп, азулы аң болады, өз тамағын өзі тауып жейтін халге жетеді. Бір күні ашыққан арыстан өзін асыраған мысықты жемек болады. Мысық оның бұл ойын сезіп, өрмелеп ағаш басына шығып кетеді. Менің ақ сүтін емізген асыраушым! Маған сен туған анамдай ыстықсың. Бар ақылыңды үйреткенде ағашқа өрмелеуді неге үйретпегенсің? Қайырымды балам! Сені мен кішкентайыңнан бауырыма басып өсірдім, білген ақыл айламның бәрін үйреттім. Бірақ құлқыныңнан қорқып, бір өнерімді айтпай, бөгіп қалып едім, оным ақыл болған екен. Түлкі мен қасқыр. Ертеде бір қасқыр мен түлкі жолдас болыпты. Бір жерге келгенде қасқыр түлкіге айтыпты: менің басым ауырып барады, тамырымды ұстап білші дейді. Сонда түлкі қасқырдың тамырын ұстап тұрып: басың өте қатты ауырып тұр екен, олай бұлай жүріп, құйрығыңды мұзы ойылған суға қоя қойғын. Сонда қасқыр олай бұлай жүгіріп келіп, құйрығын мұзы ойылған суға малып отырғанда, құйрығы мұзға жабысып, өзі сол жерде қатып қалыпты.